Кызылорда облусунун жаңа корган ауданына карасты Түгүскен аулында жан түршүгерлик окуя болду. 1981 жылы туулган аул азаматы өз акесинин колунан каза тапты. Акеси болгон окуяны кукук коргоо органдарына өзү барып баяндап, кылмышын толук мойундаган. Үйүндө жанжал үстүндө экөө жаңагы төбөлөшүп, жанжал үстүндө акеси жаңагы баласын оң жак тусунан кебеде тусунан эки ирет асхана пышагы менен жаракат салып, нәтижесинде баласы кайтыс болгон. Осыған байланысты қазіргі таңда ол ішкі істер органдары мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 96-шы бабының 1-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, әкесі уақытша ұстау изоляторына қамалып, тиісті тергеу амалдары жүргізілуде. Өз ұлын пышақтап өлтірген әке енді 6-дан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.